тамағыш майы, юмырқа, майонезға бәйе айрушы артқан. Түбен қамында озық-түлік хоплары 10-15%-қа үске секірген. Оқиға шоғытларын үзлейлер. Вокзал йонында бәрдірілген пенсионердің йоқынлары нішкеліклеріні барлай. Бәхетлі, шатлықлы, актив қортлық. Берегейне пенсионерлар клубына ерушілер аның 15 жылығын белгіледі. НТР каналы өз ішінде уамите сіз еңалықлар тапшыруын қарысы студия Дарошне Сибатва. Хайырлы кеш! Түбен қамында озық-түлік бейлерінің кескін артуы көзетілі. Халық күнбағыш майы, юмырқа, майонез, ит продукциясы сезелерлі қиметленді деп зорлана. Хам орташа 10-15%-қа. Сатушылар мұны нәрсе білен оңлата. Әлігі сұрауға жауапны хабаршыбыз ізледі. Ну, мене шу көкей арты, майы арты енді. Майонезлар арты. Бүтінісі растительный масладан ясалғаш. Әзірек печеньелар арты енді. Нурания Хафизова озық-түлік продукциясын сата хатын-қыз айтуынша, бәйелер яңа йыл бейрәмнәрінен соң арта. Халық арасында иң популяр болған товар йомырқа элек 65 сум тұрса, хәзер 85 тиресе. Күнбағыш майы, майонез, колбаса хоқлары да іске өрмәли. Сатушылар мұны НДС артуы белән аңлата. Әкренне артып келе бәйелер. 10% вера оны НДС-ны арттыралар ине. Бәйләр орташа 10-15%-қа артқан. Бұл түбән қамуларда зур ризасызлық тудыра. Көбісі яратқан товарларынан бош тартырға мәжбүр. Кісеге шоқты нық суғади жерлі халық. Сіткей бей артты. Бірай башқа әрбіріне алай ұстанап алғаным юк. Керек болғастан шығансың наласың, қой барасың. Ну, бары бір бетінде, кісеге суға бетінде қарпкейді. Крупалар артты, майлар артты, сүтлер артты, бүтін нәрсе артты, ипилер артты бетінде. Бүтін нәрсе арта, ЖКХ арта, міне бізге ЖКХ бекеректе. Тяжело. Бәйләр артуына ойрушылы яштегі түбән қамылар зорлана, олар кибетке келу білен үшізрақны сайлы, хәміне шунды сары түстегі қағаз білен көрсетілген товарларыны оларға тұраша. Түбән қамы сәуде һәм қолану қызметләре күрсәтү бүлігіндә хәбәр иткән шәкибетләрдә доими рәүештә рейдлар үткәрелә. Бәйләр мониторингы нәтиҗәсендә рөхсәт ителгән норманың артуы күзәтелми. Шулай да азык-төлеккә бәйләр күтәрелү мәсьәләсе контрольдә тотыла. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, НТР яңалары. Кирәкле товарларын сатып ала алмыйлар. Тынышлық проспектында урнашқан магнит кибетенә килеушілеріні ашығыш рәүштә урамға шығаралар. Сәуде нұқтасын тиз арада полиция қызметкерлері уратып ала. Сәбәбі кибетте табылған сәйір предмет. Белгісіз кіші береді чемоданын ұныта. Мақсус әтлер текшірі уздырғаннан соң ұнытылған чемоданның қорқынышлық тудырмауы ашықлана. Аның ішінде инструментлар бола. Жеулілер юллары олдыннан үйіп қойылған қор, машина ертушілерге де, кішілерге де қиынлықлар тудыра. Алардан тойу ұшырақлары да бола. Мисалға бүгін шунды ұшырақ 26-ші мәктеп тересінде тіркелен. Видеоны дорожный контроль Нижнекамск түркіміне орнаштыралар. Қыз бала шоқына юлға түшіп кетмей. Білгішілер әлігі орынны бірнеше сағат ішінде шестарта. Машина ертушілер де қор иімлері орқасында жеулілеріні көріп болмай деп зорлана. Күннен күн көбәйген қор үйімнәрі проблемысы қойшын хәл итіләшәгін біз башқарма комитет жетекшісі Ойрат Салауатовқа бердік. Аның сүзләрінше жиыштыру үшләрі итаплап алып барыла. Шуңа да машина ертушілерге де, юлына ұзушыларға да иқтибарлы болырға кеңеш ителе. Вокзал йонында жеулі юлындағы қор иімін шистартқанлар. Исігізге түшірен береді вақты автобусы 68 ешілік пенсионер хотын-қызны бәрдірі. Автобус ертушісі білдіруінше, нәқміне қор иімі фожиғаның сәбәпшісі болады. Ерот юлында келіп шыққан хотын-қызны көріп жетешмей. Тек нәмәрхімнің туғанлары маңа ұшанмай. Оныға айтуынша текшірушілер де шулық фикірді. Шуңа да алар фожиғаның шоқыдларын ізлейлер. Мәғлімет білушілер біздің сел компанияға мұрежағат ете ала. Әгер сіздің дәсілер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз, фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Аның номері 8917-90-73-077. Шалтыратулар тәулік әленесі қабыл етілі.
Корны тиешсіз орында бушатқан орындар турында білсегіз, экологларға хабар итерге керек. Білгішлер айтуынша, шахарда 14 полигон ішлі. Ішмәкерлер хам шәр қызметлері корны шунда шығарырға тиеш. Тиешсіз орында корны бушатқан кішілерге қората административ біркітмелер түзейшеклер. Ике юбилейны біргәлі белгілі бөтерге болалар. Бүгін Берегене клубы жетекшісі Зимфира Рахимоваға 80 еш тула. Пенсионерлар ұйышмасы үшлей башлауға 15 ел. Түгерек датыны үлкенлер мирас мәдениет юртында өткерірге болалар. Оларның ешлері 60-тан үсті болса да, жырлылар, бейлер, ижат ителер. Сөз Берегене пенсионерлар клубына юрушілер турында бара. Ұйышма тарихына келгенде, ол китап яратушылар түгерегі боларак ішлі башлы. Хазір көп қырлы ішшенлік олып бара. Кешелеріміз бек қызықлы өте. Біздің клубта 70-ке яқын пенсионерлар, олар түрлі милеттен. Ихтирам етебіз оларның хәр бір обычайы, традиция, оларлы соқлап қалырға тұрышабыз, бір-бірімізге ердәм етіп ешерге тұрышабыз. Клубны Зимфира Рахимова жетекілей береге 70-ләп пенсионер ері. Қызықсыну үлкелері түрлі береде ижатқа да, спортқа да орын бар. Үлкенлер жей хәм көзлерін оңыш үстіру сірлері білен ортақлашсалар, қыш күні шоңғыға басалар. Берегене клубында қатнашушылар біздің мәдәнет ұртында матур ұшырашулар, хәмберемлер, үткәрәлер, түрлі ижат білен шұғыланалар. Волонтерларыбыз да көп. Мен мұнда өзлерінің бұш қызметлерін көрсетелер. Екі пенсионер өзлері ұлы яшта болуға қарамастан бұшлай қызметлері көрсетелер. Красный Ключте храмда, екі храмда олар. Олар бүгін мен әшіл үшлері үшін әлі бөлеклерді алашақлар. Бәйрәм бөлеклерге бой бола. Бұйыл Берегене клубы ұйышуға 15 жыл тула. Оның жетекшісі Зимфира Рахимова 80 еш. Үлкендерді құтларға шығар біздің ансамбльдері де келе. Гүлия Нигматуллина, Алмас Кашаев, Евгений Лзаев, НТР Яңалықтары. Әгер сізге яңалық ұшаса, есе көрмей қолсағыз, борщ жылмағыз, біздің тапшыру ертеңгі сағат 6-да қобатланып көрсетілі. Шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі туған яқтыркімде де орнаштырылып бара. Бүгінгі әміне шулар, мен Раушан Есебатова сізнің білен келесі шырашыларға қадар сау болашам. Исен, имин болығыз. Екінші ғынварда Түбен Камыда күн бұлытлы болашақ. Қор күтіле күндіз 13 түнде 21 градусқа суыташақ. Екшембеде температура 5-4 градус суықлығына көрсетешек деп жеткіре синоптиклар.